Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ресми сапармен Біріккен Араб Әмірліктеріне барды. Президент Абу-Даби қаласының тақ мұрагерімен кездесіп, елдер арасындағы ынтымақтастықты дамыту жайын талқылады. Екі мемлекеттің алыс-берісі жыл санап артып келеді, былтыр 500 миллиард долларға жуықтаған. Тараптар енді тың салаларда серіктестікті нығайтпақ. Ол қай салалар? Қасым-Жомарт Тоқаев арабтың іскер азаматтар жиылған бизнес форумда қандай мәселе көтерді? Әріптесім Дастан Сейілханұлы сөз алады. Арқа төсінен араб түбегіне президент мінген ұшақ Абу-Даби қаласының әуежайына қонды. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл елге алғаш рет ресми сапармен барып отыр. Мұндағылар мәртебелі мейманда барлық сән салтанатымен қарсы алды. Қазір Әл-Уаттан президенттік сарай осыдан 5 жыл бұрын салынған 150 гектар аумақты алып жатыр. Гранит және мәрмәр тастармен көмкерілген. Бұл ғимаратта қаланың тақ мұрагері отырады, келелі кездесулердің көбі осы орында өтеді. Күмбезі күнге шағылысқан көрікті нысан ұлт жауқары саналады. Туристер топ-топмен ағылады мұнда. Әдетте ғимарат алды ұзын сонар кезек, ал бүгін солардың орнын құрметті қарауыл басты. Сарбаздар сап түзеп, соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Президент оркестрі де аспаптарын сайлап қойған. Қазақстанның мемлекеттік гимнін жатқа білет, сондықтан нотаны керек етпепті. Екі елдің арасында достық қарым-қатынас орнаған. Бір-бірінен алшақ жатыр, бірақ байланысы бекем. Біраз салада бірлестік бар. Арада барын алтынға айырбастамас. Абу-Даби тақ мұрагері, Біріккен Араб Әмірліктері қарулы күштері жоғары бас қолбасшысының орынбасары Шейх Мұхаммед бен Заид Қазақстан президентіне ерекше ілтипат танытты. Бір-біріне деген құрметін екі жақты кездесуде анық аңғардық. Аса құрметті жоғары мәртебелі Шейх Мұхаммед, ең алдымен қонақ жайлығыңыз үшін шын жүректен ризашылымды айтқым келеді. Бәріміз өте ризамыз. Бұл менің президент ретінде араб әлеміне тұңғыш сапарым. Сондықтан бұл сапар Қазақстан сіздің еліңізге үлкен мән беріп отырғанын аңғартады. Осы мүмкіндікті пайдаланып, сізге және Шейх Халифаға тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ыстық лебізін жеткізгім келеді. Келесі жылы әмірліктердің құрылғанына 50 жыл толады. Ал біз келесі жылы тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын атап өтеміз. Бұл Қазақстан үшін аса маңызды тарихи меже. Дипломатиялық қатынастар орнаған 28 жылда Нұрсұлтан мен Абу-Даби көп қырлы ынтымақтастықты нығайтып, мазмұнды әрі ашық саяси диалог орнатты. Әсіресе сауда экономикалық және мәдени гуманитарлық байланыстарымыз қарқынды дамып келе жатыр. Ассаламу алейкум, құрметті раис. Сізді Біріккен Араб Әмірліктерінде көргеніме қуаныштымын. Әмірліктер басшысының атынан сіздің сапарыңызға табыс тілеймін. Сонымен қатар біздің жақын досымыз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа сәлем жолдаймыз. Қазіргі уақытта елдеріміз арасындағы екіжақты қатынастар жоғары деңгейде дамып келеді. Біріккен Араб Әмірліктері Қазақстанмен өзара ықпалдастықты нығайтуға ерекше көңіл бөледі. Мемлекеттеріміз арасындағы ынтымақтастық жан-жақты дамуда. Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері арадағы алыс-берісті жыл сайын арттырып келеді. Былтыр өзара тауар айналымы 500 миллиард долларға жуықтаған. Араб түбегінен тартылған инвестиция көлемі 2 миллиард доллардан асыпты. Сондықтан бұл мемлекет Қазақстанның осы аймақтағы негізгі сауда серіктесі. Мен өз басыммен әріптесім экономика министрі және сауда министрімен кездесуді өткіздім. Бүгінгі күні осы экономика министрлігі бізге жақсы бір ұсыныс енгізіп отыр, презентациясын көрсетіп отыр. Араб әмірлікпен басқа елдермен қосылып жаңа сауда коридорда құру жөніндегі бұл мына әуе жолдары арқылы электрондық жүйелер қосу, бір-біріне қосу арқылы жаңа жүйелерді осындай да жобаны бастағалы отырмыз. Екі жақ құны 10 миллиард доллар болатын жобаларды бірлесіп жүзеге асыруға ниетті. Басым бағыттардың бірі туризм. Бұл салада арабтардың мол тәжірибесі бар.
Әмірліктер елге жыл сайын келетін туристердің санын 21 миллион адамға дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Ол үшін шетелдік азаматтарға виза беру тәртібін өзгерткен. Бұрын осы құжатпен туристер 3 ай ғана жүре алатын, енді сол мерзімді 5 жылға дейін ұзартпақ. Біріккен Араб Әмірліктері әлемдік туризм саласында көшбасшы мемлекеттердің бірі. Мұндағы компаниялар бұл салада толайым табысқа жеткен. Осыған байланысты сіздерді Қазақстанда туризмді бірлесіп дамытуға шақырамын. Арабтар туризмді түлеткен соң құмды үлкені құнартты, ал қара алтынды бұрыннан игереді. Мұнай бізде де бар, бірақ қойнаудағы сол қазынаны шекі күйінде шетке сатумен шектеліп жатырмыз. Қаншама байлық қатпардың астында, соны барлайтын маман тапшы. Қазақстан жерінің 25% ғана игерілген, қалғаны әлі зерттелмеді. Геологиялық барлау жұмыстарын жүргізу саласында мамандар аз. Ал әмірліктердегі біраз компаниялардың осы салада мықты тәжірибесі бар. Олар Қазақстанның жер қойнауын зерттеуге өз үлестерін қосар еді. Қазір Қазақстан билігі арабтардың ірі инвестициялық компаниясымен келіссөз жүргізіп жатыр. Тараптар Атырау облысында полиэтилен шығаратын мұнай химиялық кешенін салуға ниетті. Қазақстанды баламалы энергия көздерін дамыту мәселесі де қызықтырады. Біздің мақсат 2030 жылға дейін баламалы энергия көздерін өндіру қуатының көлемін 10%-ға ұлғайту. Ол үшін инвестициялық жобаларды дамытуға жете мән бердік. Қазір 10 мемлекеттен инвестиция тартылды. Еуропа қайта құру және даму банкі, Азия даму банкі сынды ірі қаржы институттарымен осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Араб әмірлігінің іскер азаматтары Египетте, әлемнің басқа да елдерінде жүзеге асырып жатырған күн энергиясын, жел энергиясын пайдалану жөніндегі жобалармен бізге де келгісі келгенін ескерткен болатын. Біз әрине елімізге қандай тиімділігі бар екен зерделеп отырып, нақты шешім қабылдаймыз. Алдағы уақытта Қазақстан парсы шығанағы елдеріне жеткізіп жатқан азық түлік өнімдерінің көлемін арттыруға ниетті. Ондағы халық біздің ауыл шаруашылық өнімдерді жиі тұтынады. Қазақстан экологиялық таза өнімдер шығарады. Барлық халықаралық талаптарға сай келеді. Қазір парсы шығанағындағы 6 мемлекетке өз өнімдерімізді экспорттап жатырмыз. Ауыл шаруашылық өнімдерін Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясы, Бахрейн, Оман, Кувейт және Катар елдері тұтынады. Осы ретте халал өнімдерді де тасымалдауға дайынбыз. Арабтардан аларымыз көп, біраз үйренетініміз бар. Олар да Қазақстанның аяқ алысына, қазіргі қауқарына таңданып отыр. Сондықтан ынтымақтастықты дамыта беруге мүдделі. Әмірліктердің сапарын ертең Дубайда жалғастырады. Дастан Сейілханұлы, Ержан Қанапияұлы, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24 Абу-Дабиден. Әмірліктерге ресми сапар кезінде мемлекет басшысы ірі инвесторлармен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев алдымен әлемдегі жетекші мұнай компаниясының бас директоры Сұлтан Ахмет Әл-Джабермен жолықты. Бұл кәсіпорын Біріккен Араб Әмірліктеріндегі мұнай мен газ өндіретін жетекші, ал әлем бойынша 4-ші алып компания. Ондағы қара алтын қоры шамамен 100 миллиард баррельге жуықтайды. Кәсіпорын күніне 2,4 миллион баррельге дейін мұнай өндіреді. Кездесу барысында тараптар әлемдік нарықтағы мұнай мен газ өндіріс жөнінде пікір алмасып, осы саланың Қазақстан мен Біріккен Араб Әмірліктері экономикасының негізін құрайтынын айтты. Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің мұнай-газ саласы бойынша көмірсутектерін терең өңдеуге басымдық беріп отырған. Осыған байланысты Қазақстанда мұнай химия саласындағы жобаларды дамытуға қолайлы жағдай жасалғандығын атап өтті. Осыдан кейін президент Әл-Новайс Investments компаниясының басқарма төрағасы Хусейн Әл-Новайспен кездесті. Біріккен Араб Әмірліктерінде ғана емес, таяу шығыс аймағындағы ең ірі инвестициялық ұйым саналатын бұл компания көп салалы бизнес жүргізіп келеді. Оның жылдық айналымы 1 миллиард доллардан асады. Хусейн Әл-Новайс Қасым Жомарт Тоқаевқа өнеркәсіп, энергетика, инфрақұрылым, денсаулық сақтау және тағы басқа салалар бойынша атқарып жатқан жұмыстар жайлы мағлұмат берді. Мемлекет басшысы Қазақстанның жаңартылған энергия көздеріне инвестиция салып, аталған саланы әлгерлету үшін 2013 жылдан бері елді жасыл экономикаға өткізу тұжырымдамасы жүзеге асырылып жатқандығы туралы айтты. Сондай-ақ елімізде мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша көптеген жобалардың қолға алынғандығын 2025 жылға дейінгі денсаулық сақтау саласын дамыту бағдарламасының қабылданғандығын атап өтті. Елордадағы Абу-Даби Плаза кешені биыл жазда қолданысқа беріледі. Бұл туралы Қасым Жомарт Тоқаев пен құрылысқа жауапты компанияның басшысы Мұхаммед Әл-Мүбәрәктің кездесу кезінде мәлім болды.
Араб кәсіпкері құрылысты аяқтау алдағы шілде айына жоспарланған дейді. Қала күні кезінде кешенде ел игілігіне беру көзделген екен. Қасым Жомарт Тоқаев әңгімелесу барысында туризм индустриясындағы ынтымақтастықтың әлеуетіне назар аударды. Одан бөлек Қазақстанда басымдыққа ие 10 туристік бағыттың анықталғандығын атап өтіп, оларды әлемдік деңгейдегі барлық қажетті туристік инфрақұрылыммен қамтамасыз ету жоспарланып отырғандығын айтты. Аталған салаға мемлекеттік қолдау көрсету шаралары, соның ішінде салықтық жеңілдіктер, базалық инфрақұрылыммен қамтамасыз ету жұмыстары жүргізілуде. Қазақстан президенті Абу-Даби Global Market еркін экономикалық аймағы директорлар кеңесінің төрағасы мемлекеттік министр Ахмед Али Әл-Сайхпен де кездесу өткізді. Тараптар Абу-Даби еркін экономикалық аймағының Астана халықаралық қаржы орталығымен бірлескен жобаларының жүзеге асырылу жайында әңгімелесті. Ахмед Али Әл-Сайхтың айтуынша, өзара ынтымақтастықты дамыту жөнінде нақты жоспарлар бар. Қасым Жомарт Тоқаев Абу-Даби Global Market еркін экономикалық аймағының елімізде атқарып жатқан жұмысына ризашылығын білдіріп, қаржы нарығын реттеу саласындағы ықпалдастықты нығайтуға ниетті екенін жеткізді. Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Араб Әмірліктеріне ресми сапары аясында Абу-Дабидегі ең үлкен мешітке барды. Алла үйіне осы мемлекеттің негізін қалаушы Шейх Заид бен Султан Әл-Нахаянның есімі берілген. Президент марқұмның рухына арнап Құран бағыштады. Ізінше ғибадат орнының сәулетімен танысты. Мешіт құрылысы 2007 жылы аяқталған. Бір мезетте 40 мыңнан астам адам құлшылық ете алады. Ғибадат орнын аралаған мемлекет басшысы құрметті қонақтар кітабына қолтаңба қалдырды. Осыдан кейін Қасым Жомарт Тоқаев Уахат әл-Карама мемориалдық кешеніне гүл қойды. Нұрсұлтан Назарбаев Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының төрағасы Ахметжан Есімовті қабылдады. Кездесуде қордың өткен жылы атқарған жұмысы баяндалды. Ахметжан Есімов қор компаниялары тобының таза кірісі 1 триллион 200 миллиард теңгеге жетіп, жоспардың 38%-ке артық орындалғандығын жеткізді. Қарыз жүктемесі 2017 жылдан бері 1 триллион теңгеге, ал сыртқы қарыз 5 миллиард 100 миллион ақш долларына азайған. Одан бөлек елбасыға қор компанияларының қаржылық жағдайын жақсарту, компанияларды IPO-ға шығару және жекешелендіру жоспарының орындалу барысы баяндалды. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев бірқатар нақты тапсырма берді. Бұдан кейін елбасы Қазатомөнеркәсіп ұлттық атом компаниясының төрағасын қабылдады. Ғалымжан Пірматов тұңғыш президентке өткен жылғы жұмыстарды баяндап, биылға арналған жоспарды таныстырды. Айтуынша, 2019 жылға арналған өндірістік және қаржылық көрсеткіштер түгелдей орындалған, сосын компания 2 жыл қатарынан ең ірі өндіруші ғана емес, әлемдегі ең ірі уран сатушы атанып отыр. Премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев коронавирусқа қарсы ведомствоаралық комиссияның жиынын өткізді. Қытайда осы күні 2700-ден астам адам аталған дертке шалдыққан. 80-ден астам азамат көз жұмды. Ал әлемнің өзге елдерінде 50 шақты азаматтың коронавирус жұқтырғаны анықталды. Бұл індеттің біздің елге келмеу үшін мемлекет басшысы үкіметке бірқатар тапсырма берген еді. Соған сай тиісті жұмыс жоспары жасалды. Жиын барысында Ухайндағы Қазақстан азаматтарын елге қайтару мәселесі де сөз болды. Аталған шаһарда бүгінде еліміздің 98 студенті бар. Барлығымен байланыс орнатылған, Қазақстанның Қытайдағы елшілігінде жедел желі жұмыс істейді. Тәулік бойы кезекшілік қойылған. Бірақ ресми Бейжің елі әзірге бірде бір мемлекетке өз азаматтарын қайтаруға рұқсат бермеген. Бүгінгі жиын барысында Бердібек Сапарбаев денсаулық сақтау, ақпарат және қоғамдық даму министрліктеріне ел тұрғындарына қажетті ақпараттарды дер кезінде жеткізіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Шекарада вирусқа қарсы тиісті шаралар жүргізіліп жатыр. 20 мыңнан астам адам тексерілді. Енді біз өзгеді алдын алу жұмыстарын жасауымыз қажет. Біріншіден, денсаулық сақтау министрлігі шекара бекеттерінде адамдарды тексеруді күшейтуі керек. Келесі қадам Қытайдан келген азаматтарды жіті бақылауға алу. Алдын ала аурухана, емханаларымызды дайындағанымыз дұрыс. Бұл алдымен шекара маңындағы аймақтар мен Қытай елінің азаматтары жұмыс істейтін өңірлерге қатысты міндет. Қытай астанасында коронавирустан бір адам қаза тапты. Қаңтардың бас кезінде Ухань қаласына барып қайтқан 50 жастағы ер адам ауруханада көз жұмған. Бұл Бейжіңде қауіпті дерттен науқастың алғаш рет ажал құшуы. Ал соңғы ақпарға қарағанда қазірге дейін коронавирустан 81 адам көз жұмып, 3000-ға жуық тұрғын дертке шалдыққан. Ухань қаласының мэрі олардың саны арта түсуі мүмкін деп отыр. Себебі 11 миллиондық шаһар карантинге жабылғанға дейін одан 5 миллионға жуық адам шығып кеткен.
Сенат төрағасы Дариға Назарбаева парламенттік тыңдауларға дайындық аясында тоқыма кәсіпорындарымен шикізат өндірісінің басшыларымен кездесті. Жиында жеңіл өнеркәсіп саласында қордаланған мәселелер қаралды. Отандық кәсіпкерлер заңсыз импортпен күресуге бағытталған үкімет қаулысының орындалуын сөз етті. Сондай-ақ тоқыма кәсіпорындарының жұмысын жақсарту үшін бірнеше ұсыныстар айтты. Олардың қатарында сыртқы экономикалық қызметтегі тауар номенклатурасының коды бойынша қосымша зертханалар ашу, заң бұзатын импорттаушыларды жазалау шараларын қайта қарау және мектеп формасын ұлттық стандарттарға сай тігу секілді бастамалар бар. Сонымен қатар кәсіпорын өкілдері ауыл шаруашылығы министрлігінің шикізатты жинау және өңдеушілерге арнайы ереже бекітпеуінен осы шикізат атаулы басқа елдерге кетіп жатқандығын алға тартты. Салдарынан Қазақстандағы жеңіл өнеркәсіп нысандары толыққанды жұмыс істемей отыр, дейді олар. Өз кезегінде сенат төрағасы бұл салаларға мемлекет тарапынан қолдау көрсетілу керек деді. Вот легкая промышленность, пищевая промышленность сегодня. Жеңіл өнеркәсіп және тамақ өнеркәсібіне бүгін басымдық берілуі тиіс. Өйткені бұл салалар біріншіден импорт алмастыру мәселелерінде көмегі зор, екіншіден жұмыс орындары көптеп ашылады. Осы екі салаға қарқынды мемлекеттік қолдау қажет болады. Кроме Министерства обороны, все абсолютно силовые структуры. Қорғаныс министрлігінен басқа әлеуетті құрылымдардың бәрі матаға тапсырыс бергенде импорттық өндірушілердің көрсеткіштерін жазып отырады. Оны тексеру қиын емес. Олардың көбі заттай мүлікке қатысты ұлттық стандарттардың талаптарын сақтамайды. Бізде 2015 жылы барлық күш құрылымдарына 108 ұлттық стандарт жасалған. Оны қорғаныс министрлігінен басқа ешкім қолданбайды. Ақшаны бір бұйымға, ал 300-інде көрмеден келгеннен кейін басқа бұйымға қаржы құйып тігеді. Ал ол отандық тауарлардың қымбаттауына әкеліп соғады. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен әкелінген автокөліктерге арнайы мемлекеттік нөмір мен техникалық құжат беріледі. Ол 2021 жылдың 1 наурызына дейін ғана жарамды. Осы аралықта көлік иелері утилизациялық және баж салығын төлеп, темір тұлпарын заңдастыруы тиіс. Төлемдер көліктің шыққан жылы мен қозғалтқышының көлеміне қарай белгіленеді. Одақ елдерінен көлік әкелгендер осы мүмкіндікті пайдаланбаса, келер жылдың 1 наурызынан бастап, сол көліктермен Қазақстан ішінде жүруіне рұқсат етілмейді. Айта кету керек, бүгінге дейін Армениядан Қазақстанға 22 мыңнан астам автокөлік әкелінген. Олардың ішінде Қазақстанның техникалық талаптарына сай келмейтіндер де бар. Олар тіркеуге мүлдем қойылмайды. Бізде жаңағы рөлі он жақты мәшілер қолдануға болмайды. Ол жаңа шығып жатқан нәрсе емес. Ондай заңнама 2008 жылы қабылданған. Қазіргі кіргізген, армиядан кіргізген автокөліктердің бір 10% оң жақты рөлді мәшінелер, қалғаны сол жақты, оң жақты рөлді мәшінелер бізде қолданбайды. Армения мен Қырғызстан Еуразиялық экономикалық одаққа қосылған кезде баж салығын арзан күйде сақтауға жеңілдік алған, бірақ сол жеңілдікпен кірген тауар немесе көлікті одақтың өзге елдеріне сатуға тыйым салынды. Соның негізінде бұл елдердің көліктері Қазақстан азаматына сенімхат арқылы берілмейді. Ал ресейлік көлікті сенімхат арқылы алғандар бір жыл ішінде ел аумағынан 30 күнге шығуы тиіс. Осы уақытта олар көлікті техникалық тексеруден өткізіп келуі керек. Неше күннен бері қыс қаһарына мініп тұр. Ел бойынша кешелі бері жүздеген адам діттеген жеріне жете алмады. Жолда қалғандардың арасында сәбилер де бар. Басқа емес, бас шаһардың өзінде төтенше жағдай режимі жарияланды. Сонымен дауыл қашан басылады, алдағы күн райы қалай болады? Қорған Төреқожаны тыңдайық. Бір жарым тәуліктің ішінде ел аумақтарында республикалық маңызға ие жолдардың 48 бөлігі, яғни 23% жабылды. Далада 2000-нан аса көлік қалды. Оның 1400-і қар құрсауынан шығарылды. 2000 адам қауіпсіз жерлерге жеткізілді. Арасында 100 шақты бала бар. Десе де жолда әлі де көліктер тұр. Бір ғана елорда маңынан мынадай 100-ге жуық жүк транспортын көрдік. Діттеген жерлеріне жете алар емес. Өзі бүгін екінші сөтке тұрғанымызға. Жанармайымыз өзі таусылып жатыр. Сон әлгінде барып келдім постқа дейін. Неге Қазымханға дейін ғана баратындарын жіберіп отыр. Арғатта жол жоқ дейді. Ертең кешке тоқ болады дейді жол.
жүк көліктерінің жолда қалған өз алдына хал. Мына менің артындағы көлік тіпті қардың астында қатты. Қасында міне темір тұлпардың иесі жүр. Алдыңғы жағы тіпті қарға кіріп кеткен. Аға, амансыз ба? Аман, аман. Жағдайыңыз қалай? Жақсы. Е, қашан қарға қадалды мына көлік? Кеше, кеше. Кеше, қададым, бензин закончился. Потом бросил и уехал попутками. Қазір трактор керек, почистить, вытащить. Бензин әкелдім, залил, заправил, завел. Бәрі нормально. Ақмола облысы мен Елорда аумағында жел секундына 23, кей жерлерде 28 метрге дейін соққандықтан ахуал ушығып кетті. Елордада бүгін төтенше жағдай жарияланды. Әуежайда барлық рейстер тоқтатылды. Мектептер мен колледждерде сабақ болмады. Наиболее серьезная обстановка у нас сложилась предыдущую ночь. Ең қиын жағдай өткен түні болды. Ескертулерге қарамай адамдар жолға шығып кетті. Салдарынан далада қалды. Дені Нұрсұлтан мен Шучинск тас жолында. Қазір қар құрсауында 500-дей көлік жатыр. Оларды діттеген жеріне жеткізу әзірге мүмкін болмай тұр. Ең бастысы адамдардың үсіп кетуі не қайтыс болуы туралы факты тіркелген жоқ. Еліміздің жолдарындағы жағдай әлі де жақсара қоймады. 28 жол бөлігі жабық. Ішкі істер министрі жағдайдың қиын екенін мәлімдеп, азаматтарға үйде отыруға кеңес берді. Әсіресе Нұр-Сұлтан мен Ақмола облысында күн райы қаһарынан қайтар емес. Мамандардың болжамынша дауыл әлі басылмайды. Қайта бүгін түнде жел үдей түспек. Одан соң бет қаритын аяз болады. Ближайшие сутки 29-30 января. Қаңтардың 29 мен 30-на қарай сынап бағанасы 24-26 градусқа дейін төмендейді. Қар жауымен қатар бұрқасын соғып, оңтүстік батыстан ұйтқитын жел күшейеді. Жолдағы адамдар мен техникаларды құтқару үшін өткен 2 тәуліктің ішінде полиция қызметкерлері, төтенше жағдай мамандары, әскерилер бар. Ұзын ырғасы 2000-дай адам мен 700-ге жуық техника жұмылдырылды. Құтқарылған азамат үшін бас қалада 4 қонақ үй дайындалды. Бірақ мұнымен жұмыс біткен жоқ. Себебі жолда әлі де 100-ден адам бар. Елордада төтенше жағдай комитетінің дағдарыс орталық жұмыс істеуде. Көмек сұрап адамдар мына нөмірге хабарласа алады. Қорған Төреқожа, Аят Дүйсенбаев, Дмитрий Дмитриев, хабар 24. Осындай дауылдың кесірінен жұмыстан кешіксеңіз қапаланбаңыз. Қазгидромет орталығынан арнайы анықтама алып басшылыққа көрсетіңіз. Ескеретін екі жайт бар. Біріншіден осы Қазгидромет орталығынан қалта телефоныңызға дауылды ескерту жайлы хабарлама келу керек. Екіншіден жаңағы анықтама арқылы сіз тек жарты күнге босатыласыз. Когда штормовое предупреждение идет от гидромета. Дауылды ескерту туралы хабарлама Қазгидрометтен келіп түссе, анықтаманы сол мекеме береді. Қазгидрометтің ондай құзыреті бар. Яғни олар өздеріне өтініш білдірген тұрғындарға ауарайының қолайсыз болғандығы жайында анықтаманы берулері тиіс. Яғни бұл құжат ауарайының кесірінен жарты күн жұмыстан қалғандығын куәландырады. Бірақ төтенше жағдай жарияланды деп мүлдем жұмысқа келмей қоюға болмайды. Тағы бір ақпар. Қаңтардың 23-нен бері Елордада осы ауарайының қолайсыздығына байланысты сергек камералары жол ережесін бұзғандардың барлығын бірдей тіркеп жатқан жоқ. Айыппұл тек жылдамдықты арттырған автокөлік иелеріне салынады. Жамбыл өңірінде қорадағы малға қасқыр шапты. Бұл жолы бір қожалықтың 200-ден астам қой мен ешкісін қырып кеткен. Оқиға Талас ауданы Қызыл Әуіт ауылы маңында болған. Міне, мына кадрлардан бірнеше адамның қора ішінде малдың теріс тыпыр жатқанын көруге болады. Бір емес, он емес, бақандай жарты отар ғой. Малдың иелері таланған қойлардың жартысын сойып үлгерген, арам баққандарын өтеп жіберді. Келген шығын әлі есептеліп жатыр. Қазір төңіректегі ауыл тұрғындары шығынға батқан шаруаға жылу жинауды бастап кеткен. Мынандай жағдай болды. Мал сойып отырмын. Табан асты. Қанша бас? 205 бас болып тұр. Не болады осы жағдай? Себеп қасқыр шапқан қораға. Ертіс өңірінде де осындай бір емес бірнеше дерек тіркелді. Қасқырлар қораға шауып, ондаған уақ малды қырып кеткен. Осыдан кейін аймақта жедел түрде комиссия құрылып, мән-жайды зерттеуге кірісті. Ақмарал Есімханова осы өңірден.
Облыс ортағынан 16 шақырымдық жердегі Кемеңгер ауылында белгісіз жыртқыштар 8 қойға шапқан. Жұмыс комиссиясы оқиға орнына дереу жетіп зерттеу жүргізді. Нәтижесінде қасқырлар ұсақ қараны қырды деген байлам жасалды. Бұл жарты айда тіркелген екінші дерек. Волчьи повадки, вырвана глотка. Ветеринарлар жатқыштың іздерін көрген. Итке ұқсамайды, қасқырдың іздері. Оған қоса бөрілер қойлардың қарнын жарып, тамағын жыртып жіберген. Әдетте жыртқыштар осы уақытта үйірлерінен ажырайды. Дегенмен қасқырдың елді мекенге келуі сирек кездесетін жағдай. Әдетте бөрілер облыстың орманды және таулы жерлерінде мекендейді. Қасқырлардың ауылдарға кіруінің негізгі себебі қорек іздеу, дейді ғалымдар. Лесные волки у нас встречаются. Аймақта қыр және орман қасқырлары кездеседі. Біздің өңірде қыр қасқырлары бар. Олар ұсақ жануарлармен қоректенеді. Биыл қыста қардың қалың болуына байланысты жыртқыштар қоректі ауылдардан іздеуге кірісті. Әлеуметтік жерлерде тарап кеткен осы тектес бейне жазбалар жұртты шошытып, елді дүрліктірді. Алайда мамандар кез келген ақпаратқа сене беруге болмайтындығын ескертеді. Мәселен, бұл видео 2 жыл бұрын түсірілген. Ертіс өңірінде қасқырлардың пайда болу деректерінің расталуы аймақтың ит өсірушілерін алаңдатып отыр. Себебі тұрғындар абайсызда жыртқыштарды үй жануарларымен шатастырып атып тастауы мүмкін. Сондықтан оларды ажыратуда аса мұқият болуға кеңес береді. Игорь Байрамов сібір хаски тұқымдастарын өсірмен айналысады. Маман соңғы уақытта жұртшылық бұл иттерге де үрке қарай бастағанын байқаған. Иттердің бұл тұқымдары адамға да, малға да шаппайды, дейді ол. Сибирская хаска, она сама по себе очень. Сибирлік хаски қасқыр сияқты жүйрік, бірақ жегілген ит болғандықтан ұсақ малға шаппайды. Тышқан қоянды ұстауы мүмкін, ал қасқыр салмағы 60 келіге жететін ірәң, өте ақылды. Соңғы 6 жылда осы аймақтан бірде-бір қасқырды көрген жоқпын. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, облыста қасқырлардың 200-ден астамы тіршілік етеді. Жыртқыштар ауылға келген жағдайда тұрғындар оларды ата алмайды. Себебі рұқсат жоқ. Алайда алдағы уақытта түс тағысының малға шабу деректері қайталанатын болса, ресми түрде атуға рұқсат берілмек. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар облысы. Елімізде форумдар мен семинарлар саны қысқарды. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі президент сынынан кейін 800-ге жуық шараны алдын ала жоспардан алып тастаған. Тіпті Абайдың 175, тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңындағы біраз жиындар қысқартылды. Бұл былтыр елімізде кең ауқымда жүргізілген жусан арнайы операциясы. Жатағымның жетегінде кетіп, от пен оқ ортасында жүргендердің елге оралған сәті. Мемлекеттік қамқорлық мұнымен шектеліп қалмайды. Әйелдер мен балалар қоғамға қайта бейімделіп, 100% оңалып кетуі тиіс. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі осы шаруаға жауапты құрылым ретінде дін саласына қажетті жаңа стратегиялық құжат әзірлеуге кірісті. Биылғы біздің міндеттер: біріншіден, 30 жылға дейін Қазақстан Республикасының жастар саясаты тұжырымдамасын жасау. Екіншіден, жастарды қолдау бойынша мемлекеттік бағдарламаны бекіту. Бұл құжатта қол жетімді баспана беру, жұмыспен және сапалы біліммен қамтамасыз ету механизмдері қарастырылады. Үшіншіден, отбасылық гендерлік саясаттың 30 жылға дейінгі екінші сатысын жүзеге асыруға кірісу. Ол көппалылы отбасыларды, жалғыз басты аналарды қолдау шараларын, кризис орталықтарының, әлеуметтік қызметтердің жұмысын жетілдіру және тағы басқалар. Министрлік Абайдың 175 жылдығымен тәуелсіздік күні қарсаңында форумдар мен жиындар санын айтарлықтай қысқартып үлгерген. Президент тапсырмасы бойынша іс-шаралардың рухани құрылымы байытылып, қоғамға әсері артады, деді министр. Ең негізгісі, біз өзіміздің тарихи жерлерімізді өзіміздің балдарымызға, жастарымызға көрсетуіміз керек, үйретуіміз керек, олар білу керек Әл-Фарабидің кім екенін, Абайдың кім екенін. Қазір енді жақсы енді бастама бастады мемлекет басшысы, енді біз соны ары қарай жалғастыруымыз керек. Ақпарат саласында мемлекеттік тапсырыс механизмдері қайта қаралады. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында туған жер жобасы жалғасын табуы тиіс. Қазірдің өзінде киелі жерлер жөнінде мәліметтер қол жетімді. Кез келген ақпараттық жүйеден табуға болады. Ал волонтерлікпен айналысатын жастардың стипендиясы биыл 30%-ға артады. Еңбек ететіндері баспанаға ие болып, дипломмен ауылға бағдарламасы аясында берілетін бір реттік жәрдемақы да көбейеді. Рауан Оңбаев, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.